Патриоттар форумы өтіп жатқан өлкеден бізбен атыраулық тілшіміз Батырбек Қуандықұлы байланысқа шыққалы тұр. Батырбек, қазір облыс орталығындағы басты алаңда шеру өтіп жатқан болар. Рахмет Астана, бүгін елдік пен ерліктің, тарих пен тағылымның, бақуатты болашақтың болаттай символы Қазақстан Республикасының рәміздері күні. Еңселі елтаңба мен айбарлы әнұранның иесі тәуелсіз Қазақстан үшін бұл мәні мен мәртебесі ерекше мереке. Осы мейрамға орай ел патриоттарының басын қосқан менің Қазақстаным атты 6-шы республикалық патриоттар форумы ұйымдастырылып отыр. Қасиетті Түркістан жерінен бастау алған бұл шара Семей, Павлодар мен Қостанай және Астана қалаларында жалғасын тапты. Енді міне мұнайлы өлке Атырау өңірінде де өз жалауын көтерді. Бүгінгі шара менің елтаңбам, менің туым, менің әнұраным атты мемлекеттік рәміздерді алып жүру акциясымен басталды. Акция аясында қаланың Ақжайық қонақүйі алдынан орталық алаңына дейін шеру ұйымдастырылды. Шеруді ені 10 метр, ұзындығы 20 метр болатын мемлекеттік рәміздеріміз бастап келді. Енді міне шараға қатысушылар жалпы еліміздің барлық өңірлерінде дәл бір мезетте мемлекеттік әнұранымыз шырқалды. Шараға 3000-ға жуық атыраулық және еліміздің түкпірінен 200-ге тарта делегат қатысуда. Бұдан соң қаладағы Жайық спорт кешенінде менің Қазақстаным атты 6-шы республикалық патриоттар форумы өтеді. Басқосу барысында жыл патриоты байқауы бойынша ерен ерлігімен, еңбегімен көзге түскен азаматтар марапатталады. Шара соңы Қазақстан эстрадасы жұлдыздарының концертіне ұласпақ. Астана. Рахмет, Батырбек. Бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Батырбек Қуандықұлы.